Мұдачтары азырқы тапта Айтматов Аламы ескереге және Манас FM радиосында түз эфирде беріліп жатқан ашыру. Әлемесе бұл адағы өзгөче разышылық бүлдірмек шығыз. Бүгін 12 декабрь Қырғыз елінен ұлы жазушысы Чыңғыз Айтматовтың туылған күні. Андықтан бүгінгі Айтматов Аламы атты кешені ашық деп жариялаймыз. Ашта, ұйлап тұрат азырда, өлім дегенен некенің білдіріп, ұлтап жатат. Балкім ертен ойғын ор, миф қайланып, символ болып тоқтым ор. Ашықтың жарасы. Чол беті бақырмылады. Пиро, мен айыпты өлем, сенде дайып чоқ. Қалып өле сені башқа біреу қалмаштырайын. Керек емес үшін мүлгі сүйісі. Батыш тарапта жатқан өлкелерді шағып алмаққа, жүрішке аттанып, артынан түмен деген қол кетіштік. Сәкіз үміттеттен қонақ қатары бізменен болған, бұл салтанатты кешеде бізменен болған, сүйікті үстерттер, ұлыларымыз, қыздарымыз барлық Konuklarımızla bu ütül mağlubu keçede bizmenin buluşunuz için cürektiğim rahmet aytan her birinize hoş geldiniz demek. Yemin Çınkız Kore Kuluş özü gelecekte aktivisti göz karışta olmalıyız. Canı kısa filmde öz aytalık yerden gün doyuruşu. Тарих өтті, бірақ ертеңгі күнді қандай жашаймыз. Ертеңгі күн сөзсіз түрде жастардың қолында. Ертеңгі күн бұл ертең емес, келешекте. Ошондықтан келешекті ойлаш керек. Келешекті ойлау деген бұл жастарды ойлаш керек. Жастарды тәрбиялау, жастарға бүтін шарттарды түзіп беру, анан келешекте ошолар елдің, мемлекеттің тағырын қолына ала тұрған жақшылығы. Бұлар сіздерсіздер. Университеттерді жоғарғы жайларда, оқу жайларда оқып жатқандар. Сіздер келешекте Қырғызстандың келешегін қолына ала тұрған инсандарсыздар. Ошалды ұмытпаш керек. Аман ұшыл ағауыз жөнінде көп нәрселер айтылды, көп нәрселер айтылдат. Екін естесіне тоқтауын келіптіп, мұна ағызғы адамдың ұлылығында. Білесіңер сәйеттер сәйілгесе ұшыл құлағын астында естердің бұл етшісі болған Чыңғыз ағауыз. Ұшыл Қырғызстандығы мамлекетті ешкім таңылек кесті, ұшыл Қырғызстандығы мамлекетті бірінші Чыңғыз ағауыздың авторитетті Чыңғыз ағауызды тану арқылына мамлекетті тану процесі болған. Пока Қырғызстан деген мамлекетті танып алғандай екені білешекті ұшыл Чыңғыз ағауыздың авторитетіне, дарабетіне таянып мамлекет түрткенде ұшыл өзгөшөлүгү унутпашыбыз керек. Билген адам кеп айтат, ол уягызы деп айтат, билбегендер кеп айтат, атеңир кызы деп айтат, так ушундуга мындай иш-чара былтыр башталган, быйыл ушуну чоң масштабта өткөрүүнү чечтик. Быйыл 8 университетти чакырдык, бардык университеттен 8 университетке келди. Жана алар биздин идеяны колдоп берди бир ооздон, жана алардан да кошуп буюрса жогорку деңгээлде өттүк. Үч бөлүктөн өттү. Биринчиси ата бейитке зыярат, экинчиси бул троллейбустарда Айтматовдун китебин окуу акциясы, үчүнчү болсо бул көрүңүздөрдөй эле биздин Манас университетинин студент кеңешинин эмгеги менен чоң бир эскер көчөсү болуп өттү. Когда мы вместе, мы сила, то есть мы в дальнейшем буюрса будем планировать такие масштабные мероприятия, которые могут привести именно к такому большому успеху. И среди горожан, вообще среди студентов, среди молодежи. Ардактуу Чыңгыз атабыз
biz anın eskerip gelip cetamız, atamızdın emgeliğin aykıla aydın danamız.